Хурлыхлы хыбар Евырчире була Чуваш Республикин тавадзевишлі артиза Мария Горшкова бурнышраны уйрылна. Юрыжа тавандары хенже Ельчик районинжи курнавышра быдараща. Мария Горшкова яде Чуваш эстрадынде тағырвуннымы шулзен варинде ушын янрасагайнычы. Елдік районинде вырыскасы әлінде тағыр ажаллы шемгере шуралза үснех раджа падекрен юррада шаста булны. Палла артист пулмайметленне. Пызы келешра шедінерен пурныш тудымазине ир туданны кешенхер школ бідерне хыщын апышысын небе бухгалтер профессионалы илме шубашкарагайны. Планба экономика техникуменден верензе духса шулдалық рассвет фабрикыра ішлене. Анжақ шучандалық паны тивлет, она каныш паман. Федор Павлов яделі музыка училищене елесе хидерне. Ундавал пинге дохарчыр сагырвунна, сагырун ватымы шулзенде Раиса Ахметбекова ба Тамара Супонина баденде вренне. Ажа жүхнехе бі драма артистке бұлма әмітленне. Анжақта пұрны шүлі мана ұрық сұқмақ пайылзы ғайры. Халі вара эстрада жінже юрланымай, кашны юрра. Хойне еверлі санар сэмбе санарлама тарашадып. Музыка белевейлсень Мария Александровна Чилайшул Чуваш патшалық юруба таша ансамблінде ішлене. Ундан Чуваш эстрадыне духса уйрымын юрлама бұшланы. Чуваш республикин тавадевишлі артизы хизеплі яда девишне. Курагансем янғы саслы пугане бектибер хирармын юрисене келіштеречеш. Візенде нумайыша перін телевиденебе радио архивенде упранать. Иге ажа амышын әмеде шудычы. Анжақ врахушы тертлендерне евіртир візене бұрныша кертме бамаре. Мария Горшковын пір хурлықлыда пір савынышлы юррисем халықасынде бұрыныш. Пурнышым манын шымыл келмері, курдым пурнеде эпхам әмірде, шанжығым манын шавақта сүнмері, тухи хадерім хевел манталде. Утрым да утрым пір каныш білмерім, шавдағырлатырме пурныш шүлне. Мен жіне спүлікші мана піллемерін, ұры сұнза ұдарме телейне.